Жапония астанасы Токиода тамақтанудың жаңа үлгісі көрсетілді. Мұнда кешкі ас ішу заманауи технологиялардың көмегімен сандық шоуға айналған. Келушілерге 12 түрлі тағам ұсынылады. Арнайы проекция арқасында тәрелке үстімен сандық көбелектер ұшса, үстелдің астында виртуалды балықтар жүзіп жүреді. Мейрамхана иелері ас мәзірмен проекцияларды ай сайын түрлендіріп отыру жоспарда барын айтады. Негізі бұл тамақтану орнында түскі ас ішу $250-дан асады. Жоғары бағасына қарамастан, қонақтар саны аз емес болып шықты. Басқа өлшемге түскендей боласыз. Өзімді бір тылсым дүниеге сапар шеккендей сезіндім. Керемет тәжірибе болды. Бұл балалар ойының үлкендерге арналған нұсқасы секілді.